Кеш жакшы болсун. Эфирде Карашай Шеркеш өкмөт теле радио компаниядын Ногай бөлүгү. Беремиз соң хабарларды. Карашай Шеркеш республикадын башчысы Москвада Ломоносов атлы МГУдун ректору менен жолугушту. Республикада террорчулукка эм экстремизмге каршы чыгуу боюнча Аль-Кайда. Бизде конакта зегенли яз дизайнер Руслан Найманов. Карашай Шеркеш республикадын башчысы Рашид Тимрезов Москвада Ломоносов атлы МГУдун ректору Виктор Садовничи менен жолугушкан. Жолугуштун калабында Вернадский деп аталынган федералдык билим берүү проектине биздин республикабыздын кыруу акында сөз барды. Илдан илга биздин республикадан МГУга түшөт аган яз адамдардын саны көбөйөт. Рашид Тимрезов менен Виктор Садовничи келекте республикаман вуз ара катнашларды беркитпеген кеңейтпеге сөйлөштүлөр. 2022-жылда Карашай Шеркеш республикадын 100 жылдык мерекесине багышлап МГУдун майданларында биздин юртта жашайтаган милдеттердин өнөршүлүк көрсөтүү уюмланаяк. Юбилейный спорт комплексинде Токиода болгон олимпиаданын эркин күрөш боюнча чемпиондор менен яз спортсмендер жолугуштулар. Толук кабар алдыдагы берүүдө. Олимпиадада катнашкан биздин эркин күрөшчүлөр шынты батырлар. Олар күрөш калчасында тек бийик техникада туул, жигитликти, жеңүүгө умтулушларын, эм күчтүү касиеттерин көрсөттүлөр. Сегодня мы горды, что наши земляки сегодня пришли, и вы воочию увидели их, что они пришли сюда, чтобы дальше могли равняться им, заниматься спортом, любить своих родителей, свою родину, и вы тоже, как они, могли поднять флаг Российской Федерации еще выше. Рашид Тимрезовтун токтосуман олимпиададын жеңүүчүлөрүнө эм призёрлоруна Карашай Шеркеш республикадын физкультурасынын сыйлык окуучуларын деген атты бердилер, эм Карашай тукумлу атларды саугаладылар. Россиядын эркин күрөш боюнча бас тренери Жамболат Дедеев жылы конак байлык үчүн ыраазылыгын билдирди. Эм биздин юртта аракетлей тааны күрөшчүлөр алдыда олимпиадаларда катнашып, тек жеңүүлөргө тийиштүү болоюктары акында айтты. Карачачи ТС очень хорошие традиции. Братья Тимрезовы, Суюнчев, Головко. Очень много таких ребят, которые в моем быту, в сборной команды были. Но после ухода Суюнчева и братьев Тимрезовых немножко так есть маленький спад. Почему мы сюда приехали по приглашению главы Карачачи ТС Рашида Тимрезова Байспиевича, чтобы здесь какой-то импульс появился в положительную сторону на следующих Олимпийских играх во Франции, чтобы были представители Карачай-Черкесской республики. Карашай-Черкеш республикада спортка бек икон мени берледи. Соңу 10 жылдын ишинде калаларда эм районларда 100-дөн артык спорт меканлары ашылдылар. Эм мынадай жолугушлар биздин яз спортсмендерди алдыга жеңүүлөргө умтулдурадылар. Фарида Сидахметова, Мурат Жанкезов, Ислам Урумов, соң хабарлар. Йыл бою Карашай Шеркеш республикасында террорчулукка эм экстремизмге каршы чыгуу боюнча баленше амалламалар эм форумлар озат. Буунлерди аль кайда экен? Республикада террорчулукту эм экстремизмди профилактикалоо боюнча дайым да кулуктар жүргүзүлөт. Йыл бою райондордун эм калалардын түрлүү окуу ортолорунда республикалык өлчөмүндө узатан форумларда түрлүү тармактардын кулукчулары, дин аракетчилери, окуу ортолорунун яз явкасы ортакчылык этилер. Элбетте, бүгүнкү күндө икон эс интернет майданына айтылат. Террорчулар бүгүн интернетти билеп өз сыдыраларына яңа демлерди тартадылар. Неше жылдан бери бетин ер-ерде 300 адамдардын басларына кан куюлуп, кирлем канлы жолду сайлаган террористтердин уясын тамырын курутуу менен кралыбызда икон ыс жүргүзүлөт.
халқылар ара терроршылық қорқынышлы өлшемге еткен. Бұл зат қайсы өкіметте де бас мәселе. Сол себепті буын ямағат арасында яшау қиындықтарына ерші көріністерге қарсылық етіп білген инсанды кеплеуге, емірлендіруге, әлдерді түзу, правалық культурады кеплеу болады. Терроршылық ямағатты күнделік яшауда социал-экономикалық мәселелерден есін алып, ясауқады етімсілі оңайлы өрленуге титажлық етеді. Бізім мүлетлер балады тербиялау бойынша бұрынғыдан келген дінге, этнопедагогика әдетлеріне негізленсе, әулетлеріміз сол терроризм деген қастаға басын тықпайық, дейді менмен хабарласуда Икон Халқауылының орта мешітінің имамы Мухарби Ажы Абиев. Ауду биллахи минашайтанирраджим. Бисмиллахиррахманиррахим. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Behali pekkeli karavşalar. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Terrorizm, ekstremizm degen söz, o pek ağır söz. Onu Müslümanına aitsalar, Müslüman adama kötürüde ağır olur. Bizde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytkan hadisi var. Hak Müslüman sol adam dedi. Kimnin tilinden em kolundan başka adamlar zarar görmeyi olsa dedi. Bu o nerede aytpaydı. Başka Müslüman zarar görmeyi. Bari adamlar da Allah-u Teala'nın yaratkan kulları. O bolsun siğan, o bolsun evrey. Bu olsun noğay, orıs da olsun, başka din de olsun. İnanmayan adam olsa da, oğa süt besmeye gerek, bir Allah-u Teala. Kıyamet gününde bərimizde Allah aldığına dursak, soğun süt besleyip. Bugün, yani su terörist deyim, ekstremist deyim, o süt besemen dese, o Allah-u Teala'nın üstüne salgan buladı. Sonundan sebep, o Müslümanına karşıspaydı. Müslüman deyip aytılınatan adam Allah bir, onadan başka tengire yok deyip aytkan adamın moyunda başka borçları var. Borçları var. Allah-u Teala buyurgan buyrukların toltırmağa, Allah-u Teala tıygan ne o haram degen işlerden tıyılmağa. Müslüman adam dedi. Birer halal halal etilgen zattan özünü saklaydı, haramga kirisip oturmasın meni de. A terrorist degen adam özünü minalardan belbeu tağıp özünün yanında aladı, tövrünün yanında aladı. O Müslüman degenge kirispeydi. Minimin yerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytkan sözümün o söz Müslümanla yokta kele almaydı. Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de aytkan sözü var. Ey adam, özünün kolunman özünde ölümünü kaldırma degen. Sondan sebep, Müslüman nişanından tu, terörist de, ekstremist de, Müslüman sifatı tu. Terrorşılıkka, ekstremizmge karşılık etu soraular boyunca din hareketçiler arasında кен құлық бардырлады. Әдеттегі христиан, мұсылман дінлері зорлықты, терроршылықты қарарламайдылар. Бір дінде де адамды өлтірмеге керек ақында айтылмайды. Бір дінде қатылыққа шақырмайды. 5-6 жыл артта міне Сирияда қауға басылады деді. Көп ясыларымыз, енді сіз ойланып қараңыз, неше ясында ясыларымыз кеткен. Көп орыс қызлар да көп кеткен деді онда. Аңлайсыз, алдап әкетеді. Дінді аңламаннан барган ор аяйман ор язык адам деп санайман язык деп аяп айтама мен ор нетип ту язык адамлар не десең динин аңламанынан себеп он яз болуп каны кайнанынан себеп о яз адам мына өзү революционер орша айтса революционер болады мине не зат айтсаң да урия деп алып шаппа сүйөдү но denen balasından bizde ata analarımız mana söylüyor biz ata ana olup biz özümüzün ağzımızdan estip dinde anlatma yok bu zavallara.
Балалар түздө чыгып, түздө үйрөнгөндөр дегенде. Эне сон адам себеп, ор терс жолго кирип кеткен. Она ата-анасы да жооплу деп аңлаймын. Биринчи орунда мен жооплумун. Мен булай да сөйлө иман болуп тура болсам, 5-6 жыл артта мен тургандай жокмун. Но кене де болсун, мен со халктын ичинде жашаамын. Сорман ясылар мен балларым. Аллах сакласын ондай заттан я Аллах. Но бәрімізде біз үйкен адамлар жауаплы онаға. Республикадың армектебінде терроризм қайдай зарар ем қайға келет ағаны, терроршылық организациялар ясадемлерді өзлеріне қалай тартатағанлары ем сол затқа қалай қарсы тұрмаға керекілер ақында яс өспірге дайымды айтылнады. Профилактикалы оқулар озғарылнады дейді Черкес қаланың 5-ші гимназиядың ноғай тілем адабиат дерсілерінен оқытушы Джулета Бештауова. Өзі міне теракт, терроризм деген сөздігі айтқан заманда да ерогінде бек ауыр болады, бек қайғылы болады. Міне, елдің басын мектеплерде біз басылаймыз, міна Бесланда болған икон теракт бан. Оны айтқан заманда балалардың да иконлердің де көзлерінен көзияс шықпай болмайды. Бек ауыр зат болды, ерогті қалдырмады, бек көп балалар еладылар, бек көп балалар ана дүнияға кеттілер. Со терактың ақында айтқан заманда икон тілек саламыз. Білмен ят адемлермен, танымаған икон еркеклермен болсын, пішелермен болсын, бір тілеген заманда машинге мінеңізді деп, қоларын созып бір зат берген заманда алмаңыз, сөйлемеңіз бұрылып, басқа адемлермен бірге қарсып, бірге шығып кетіңіз деп икон тілек саламыз. Оны тек құр елдің басында туы, дәріске келген заманда да міне сөйле, міне мен мектебімге, мен өзімге бірінші класстың балалары келеді. Ене соларға орамға шықсаңыз, ят адемлермен сөйлемеңіз дейміз. Бір яққа тілей болсалар, бірге барыңыз да деп, бармаңыз деп икон тілек саламыз. Арайелде сабиді тәрбиелауда адемшілік, құлық сүйерлік, намыслық, низамлық деген аңламлар бірінші орында болмаға керекілер. Яшау елда егерлі адымлап, дұрыс елдан таймай, экстремизмді, терроризмді яныңызға юытпаңыз дейді Мухарби Ажы Абиев. Аллах әрегетсін терроризмді бізден, бізде де құлық үрістілінеді, антитеррор. Бізді шақырып та сөйлейділер, аңлатадылар қайтып құлықты үрістілері шалысамыз, дінді үйретпеге шалысамыз. Дінді білген адам, ислам дінін, мұсылманманман деп санаған адам терроризмге юықта бармайды. Ем терроризм ислам дініне де юықта келе алмайды. Оны явстрек болып кәрлейділер. Но явстрелақ дұлар. Аллаху Таала Құранда айтады. О Құранды мен өзім ебердім дейді. Мен өзім о Құранды сақлайман дейді. Бір өтірік теріс онаға артынан да алдынан да келе алақ ту дейді. Оңынан да солынан да келе алақ ту деп айтады. Вот біздің дініміз сондай дін. Аллаху Таала елшесін саулай ерге көкке қатер көру жетіп ебердім деп айтады. Қатер көру жі террористический акт етелеғым. Йо, оның тілінде Аллаху Акбар деген сөз тілінде болып өзін атқан адам о кәфір. Ондай адам, 200-лі адам, ондай адам яханемде кәфірлердің астында болақ деп, оны бізге шариатымыз айтады, аңлатады. Алла сақласын, бізім дүниядан кешкенлерімізді Аллах кешірсін, я Аллах, Аллах еннет берсін, сауларымызға, я Аллах, Аллахтың разылығын тауып яшандай, Аллах нәсіп етсін, я Аллах. Екі дүнияларында да мұсылманларымызды, ноғай халқымызды, бәрі болған мұсылман халқын екі дүниясында да қатерін көріп, ахиретінде де я Аллах, Аллаху Тааланың алдында тұрғанда Аллахтың сүйген құлылары болып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның шафаатын тапқандай Аллах нәсіп етсін. Терроризмге қарсы шығу амалламалар мен форумлар экстремизммен күресуде өз пайдасын тидірер. Тама-тама көл болар дегенше үкіметімізде бұл мәселеге дайымда икон ес беріледі. Ем мұндай профилактикалы елғысылар келекте терроризммен байланыслы сорауларды арадан аста ақырын тайдырып барайық.
2004-cü yıldağı Beslan haqqında aytqım keledi. Men özüm Vladikavkazğa uchtelgoda bargan zamanda bizge ekskursiya dep tilegende biz tiledik Beslanğa barma dep. Sonman bizdin özümüzdi yürgüstetagan adem organizatorımız men kötürü aketalak tuman onda varsam yürogumde qamaydı. Özünüz de mine siz barsanız 10 yılğa sizge koz yaz kozunuzge azır bolup turyak esinizge tuskon sayın yılap turyaksız yürogunuzdu awırtyaksız barmayanız sonda dep tilip sonda aket almadı bizdi yürogum batpayt dep sonaday bek awır zat bolgan so 2004-cü yılda Beslanda. Sonu biz ballarga da aytıp turamız aşı bek kıyın bek awır zat bolgan dep. Rabet Kokova, Robert Jigutanov soñğı xabarlar. Bizim konak degen rubrikada Şvetsiyadan kelgen alim Uppsala Universitetinin Türkologiya kafedrasının doktoru profesör Bersel Karakoç. Köp yıllardan berbetin Bersel Nogay tilin tergeumen karşegedi. Mileti boyunca Bersel Türk ama Nogay'ın baska Türk tillerinde nemes, Fransuz, Anglis, Arap tillerdi de igi biledi. Nogay tilin Bersel Nogay yazuşlardın, emşayırlardın, xabarların, romanların, yatlauların oqy-oqy yürüngen. Soldı da alim Ноғай адабият тілімен сөйлейді. Версел, не үшін сіз ноғай тілімен қызықсынып басладыңыз? Ем, қалай ноғай тілін үйрендіңіз? Өзім әнде Швецияда тұраман, сол ерде Uppsala деген бір қала бар, сол қалада белгілі университет, Uppsala университетінде, түркология кафедрасында ішлеймен, құлық етемен, профессор болып ішлеймен. Мен aspiranturada turgan zamanda Türk okuvşu bolup yürgen zamanda Germaniyada baslap kaysı Türk tilmen tergeyegimdi aru bilmeyi tağan edim. Ya Kazakşaman mı tergeymen Nogayşa mı bolsun Kumuşa mı bolsun deyip oylana tağan edim. Son Nogay tilimen tergemege tergemege deyip kararlagandan son kitaplar tapmağa gerek. Ol tilde yazılgan romanlardı, ol tilde yazılgan materyallardı izlep tapmağa gerek. Karadım ben okugan üniversitede Germaniyada Nogay tilinde Nogayşa yazılgan bir kitapta yok edim. Ondan sonra ben başka kalalardaki bibliotekalarga, kitaphanalarga, başka krallarda bolan kitaphanalarga yazdım. Sizde Nogayşa kitap var mı dep sordum, soradım. Ondan sonra bir neşe kitaplar taptım, izlep taptım, olardı yiydim. Ondan sonra onlar hakkında olardı okup basladım. Ama bu kıyım bir zat. Tildi bilmesen tek okuyup o tilde anlamaya, tüsünmeye, o tilde yazmaya kıyım zat. Bunu siz de bilesiniz, özünüz bilesiniz. Ondan sonra kitaplarda, romanlarda Abdülcalilov'un kitaplarını taptım, Kultayev'in kitaplarını taptım. O kitaplardan özümge kopyalar saldım. Hem bizim, ben okuyan üniversitenin bibliotekasına da kopyalar saldım, onlara verdim. Eğer zamanda internette karasanız, o bibliotekada da bir neşe Nogay kitaplar tapmağa boladım. Ondan sonra bu Abdülcalilov'un Kultayev'in de baktım onların sol Nogay yazıcılarının kitaplarında bir neşe formalar gördüm. Ben bu formalar ailede kullanıladı mı, yaşaydı mı, yok ölgen mi deyip oylana tağan edim. Sonu için 1997 yılda ben erümen birge, ekevlep sizge geldik, aldın Dağıstan'a, Terekli Mektep'e geldik. Onda Nogay alimlerle, Nogay yazıcılarla tanış bulduk. Murat Avezov'la tanış bulduk. Tahir Akman Betov'la tanış bulduk. O Nogay avız yığan adem, yakşı adem. Solarman tanış bulduk. Solarman Stavropol boyunca Bulyak'a geldik. Bulyak'ta yaşay tağan Koban Nogaylar'a konak bulup geldik. Bulyak'ta da ol sol yakta da yazdık söylegen tilden yazdık sol materyallardı
yiydik. Sonuman ben Germaniya'ya kaytkandan son köbüsün işe çalıştım, işledim. Kitabımı, disertasyamı kurtardım. Benim için Nogay dili köp kızıklı, aylak kızıklı. Türk dillerinin berisi de kızıklı. Ama ben Nogay dilini kızıklı deyip köremen. Sonuman ker şegmege suyemen kolumdan kelgen işe. Kuşum yetken işe. Швецияда түрк тілдеріне не себептен мұндай икон есберледі? Швецияда түркологияның терін бір традиционы бар. Onda terin bir türkologiya ilminde tradisyon var. Ükön türkologlar Özkön, sol yakta, sol kralda. Johann von Strahlenberg, sol atı bilmem bilmeymen esitkensiz ve esit belki esitmediniz. Johann von Strahlenberg özü Şvet bir adam. Ol Orhon yazıtlarını kök Türk yazıtlarında birinci şiley tapkan onu ilmi dünyaya esittirgen adam. Sonun için Şvetsiya'da Türkologiya belgili bir ilim, manalı bir ilim. Onda Türkologiyaman terke yatırgan, Ali de terke yatırgan ükön alimler var. Günar Yaring var, sol ol Adem Küntü var, Türk dillerimen kulluk etti, sol diller hakkında ükün kitaplar yazdı, şigardı Günar Yaring, Uygur dilimen tergedi. Ondan başka Walter Björkman degen ükün alim var, o da özü Şvetsiya'da işleytağan edi. Burunlu zamanda. Lars Johansson var, Uppsala benim endi kulluk ete tağan üniversitetimde okuytağan edi burunlu zamanda. Endi ol ükön türkolog, ükön alim, köp alimlerdi, köp alimler onuman okuydu. Зегенлі яс дизайнер Руслан Найманов Меску қаласында яшайды. Түнеуінлерді ол бізім республикада озған суретшілердің көрсетуінде қатнастық. Бізім алдыдағы сюжетті қараңыз. Ил сайын язда Руслан Найманов әйелімен туған ерлеріне келеді. Бұл оның йоқлауы бек мәнелі болды. Басқа яс суретшілермен бірге ол икон көрсетуді қатнасты. Ем оның еткен өнершілік құлығы еш бір затқа да ұсамай, айрым болып белгіленді. Руслан белгілі ноғай суретші емісінші Кошалы Зарманбетовтың графикасына анимация еткен. Бұл Кошалы Зарманбетовпен танысып, оннан көп затларға үйренмеген етлейді. Руслан Яным, қай заман сен анимация ман қарлеп басладың? Анимация бір әк ел болады, әді тәрімді. Үйренген әдің ме, оқыған әдің ме бірезі? Езім қарып-қарып үйрендім. Неяқты қарып, анияқты қарып, езім қайтып әткемін. Сен Кошалы Зарманбетовтың графикасына әткесін сондыйды, бұнын әлемет зат, бірінші кере, бірде ондай зат бізде болман. Неге оның құлығын сайладың сен? Айна Шеркесінен таныстым. Сома Еверген Кошалин құлықларын, Мабекерін, Ноғайларын бір символикасы. Әше сома ерон көтірілгені. Сома мен айындым, анимация етіп бояппын. Болған әше. Сен өзің Москвада яшайсың, емінді ауылға языларда келетен боларсың. Әше тұдым Москвада, яшаймын Москвада. Мұнда язды келемен. Әмінді Москвада ноғай ясыларман, қызларман танысың ма, айқасасың ма? Әше, елдасыларым барымда. Бар, да? Әше. Қайды үмітлерің бар алды да? Анимация атынан айса, ақынан айса, анимация Кошалымен құлықтып көрмен, әше бір ближайшы будущее, да? Мұнадай зейінлі, ем өнершілік елді сайлаған яс әдемлерге бек сүйінеміз. Не десе ол, шынтысы манды, яшау елін өзі сайлаған. Фарида Сидахметова, Рашид Токов, соң хабарлар. Білдіру бөлігі өзберуін бетірді, мен болсам сізбен аманласаман алды да, бұныңы күн әлі ақында қысқа білдіру.
Bugün düşünbü 42 ayının 20-sında. Qarashay Şerkeş Respublikada kün aralı, yağmurlu. Kündüz ava 25 gradusqa deyim yılınayak. Keşte 12 gradusqa deyim tümünlüyük. Çirkes qalasında kün aralı, kündüz 25 gradusqa deyim yılı, keşte 15-14 gradusqa deyim salqın. Ноғай районында күн аралы, күндіз 25 градусқа дейін жылы болайық, кеште 15 градусқа дейін салқын.